Облыстық әділет департаменті кезекті ашық есік күнін өткізді. Дәстүрлі шара бұл жолы халыққа қызмет көрсету орталығында ұйымдастырылып, тұрғындар заңгерлік көмек көрсетілді. Келушілер салдарына адвокат, сот орындаушысы мен нотариус қызметкерлер жауап беріп, заң аясында тегін кеңес берді. Көтерілген мәселелердің көбі жылжымайтын мүлікті тіркеу, сот орындаушылардың жұмысына қатысты болды. Мәселен, жеке сот орындаушылары қабылдайтын шаралары олардың қызмет үшін ақы төлеу, мемлекет кірісіне берешектерді өндіріп алу, мүліктен және банктік шоттардан тыйым салуды алып тастау және атқару құжаттарын орындау кезінде туындайтын мәселелерге тұшымды жауаптар алынды. Жиі кездесетін сауалдардың бірі мына есеп шоттың, яғни халықтардың өзінің тұтынып жүрген, қолданыста жүрген екінші деңгейлі банктегі екінші шоттарының бәрі қазір шектеуде тұр болуына байланысты. Сол бойынша түсіндірме жұмыстар жүргіздік. Енді Еңбек кодексінің заңына сәйкес сот шешімін нақты орындау мақсатында тек қана шоттың пайдаланатын өзінің жалақысын алатын 50% ғана шектеуден ғана артықстамау жөнінде сол бойынша түсіндірме жұмыстар жүргіздік. Яғни сот актілерінің мәжбүрлеу шаралары қандай жағдайда орындалатынын, қандай жағдайда аяқталатынын, қандай жағдайда шектеудің қою мақсатынын және сол тізімнен өзін алып тастауын, шоттарын ашып беру қандай жағдайда болатынын осыны құқықтық насихаттар түсіндірме жұмыстар жүргізілуде қазіргі уақытта. Бүгінгі және әлеумет санатында атқарушылық өндірістер бойынша қалай өндіруге болатынын, борышкерге қандай түсіндірме жұмыстар жүргізсек болатынын, орындамаған жағдайда қандай болатынын және осындай көмектер жағынан түсіндіріп халыққа насихат жұмыстар жүргізілуде.